қызы коридорымыз жабық қалады. Дәліздің тарлығы соншалық, қатарынан екі есік бірдей ашылмайды. Дәрігерге келген науқастар қуықтай кіреберісте сағаттап кезек күтуге мәжбүр. Таңертең бұл жерде тіпті аяқ алып жүргісіз дейді науқастар. Бұл әсіресе енсіз дәлізде аяқ созып отыра алмай қиналатын қарияларға қиын соғуда. Құрғаны бер тар. Бес адам, екі адам сыймайды ғой енді. Тығылысып отырамыз. Положенный өзінің размері болу қой, енді. Сол размерін істемеймін. Тарлы көріп тұрсың. Ана ескен мөз. Ғимарат сыйымдылығына қарай мұнда маман да тапшы. Науқастар тіпті күндікке кезек күтіп, ақ халаттыларға кіре алмай кететіндерін айтады. Ар жақта невропатологтерге барсақ, азында бар кешке бірақ қайтамыз. Кезек кіре алмай кетеміз. Сол себепті. Врачтарын көбейтсе екен дейміз. Невропатологтер дамығанда. Оның үстінен хирург, окулистер көбейтсе екен дейміз. Жыл санап халық саны өсіп келе жатқан қайтпас бір шағын ауданы тұрғындарының бұл жанайқайы жауаптыларға да жетіпті. Жуырда журналистерге арнап арнайы брифинг ұйымдастырған денсаулық сақтау саласының өкілдері бұл мәселені биыл шешеміз деп сендірді. Иә, 10-ші емхана бізде ең күрделі емханалардың бірі. Мына жаңағы ең жаңағы тұрғын алаптары көп. Елді мекендер ол жақта, ар жағында Асар, Достар, Қайнарбұлақ, Бозарық, бәрі шетте орналасқан осындай енді бір әр жерде жеке-жеке орналасқан емханамызды бір сондықтан оны енді биылғы жыл аяқталу керек деп аяқтайды деп сенеміз енді. Жаңа емхана салып береміз деп сендірген жауаптылар жыл аяғына дейін жоспардағы нысанды ел игілігіне тапсырмақ. Оған дейін науқастардың аядай ғана ғимаратты місе тұтудан басқа амалы жоқ. Мақпар Ыспаева, Давран Абдиев, Саид Ахметов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.